Еуроодақ Қазақстанның реформаларын қолдап отыр және логистикалық байланысты дамытуға ниетті. Бұл туралы президенттің Еуропа одағының Орталық Азия жөніндегі арнаулы өкілі Тери Хакаламен бейне байланыс арқылы кездесуінде белгілі болды. Мемлекет басшысы Еуропа одағымен көп жақты ықпалдастықты дамытуға мүдделі екенін, екі жақты стратегиялық ынтымақтастыққа тың серпін беруге дайын екенін жеткізді. Президент конституциялық референдум мен әділетті Қазақстанды құру жолындағы реформаларға тоқталды. Тери Хакала болса, президентті референдумның сәтті өтуімен құттықтап, Брюссельдің Орталық Азиядағы жетекші серіктесі Қазақстанмен ұзақ мерзімді ынтымақтастық орнатуға бейілді екенін атап өтті.